Армысыздар, қадырменді көрермендер, құрметті студия қонақтары. ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде жастар интерактивті ток-шоу «Біз болмасақ, кім болмақ» және оның жүргізушісімен Ершат Жаскелеңұлы. Қадырменді ағайын, баршаңызға да белгілі, шаңырақта қыз бала дүниеге келгенде жүрегіңізде нәзіктік сезім жаулайды. Сол қызымызға бағалы да қымбат тәрбие беріп жатамыз. Алайда соңғы кездері сол тәрбиелеріміз тектен теке кетіп жатқан секілді. Өйткені соңғы кездері қазақ қыздарының бойларында біздің халқымызға, біздің мәдениетімізге жат дүниелер орын алып, келеңсіз жағдайлар көптеп кездесуде. Сондықтан да қазақта сөз бар: «Қыз бала ол болашақ ана» дейді. Сонда сол келеңсіз жағдайларға қазағымыздың қыздарының бойларына тәнті емес заттарды жасаған аруларымыздан келешекте қандай ана күтуге болады? Жалпы бұл мәселені қалай шешуге болады? Мінекей қадірменді ағайындар, бүгінгі біздің ток-шоуымыздың тақырыбы осы төңіректе болмақ. Егер де ойларыңызда жүрген сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз болса, көгілдір экранда көрсетілген номерге хабарласуларыңызға болады. Біз сіздерді тағатсыздана күтетін боламыз. Олай болса, рахмет. Біз бүгінгі ток-шоуымызды бастаймыз. Құрметті студия қонақтары, алтын уақыттарыңызды бөліп келіп жатқандарыңызға мыңда бір алғысымызды білдіреміз. Жалпы енді жаңа ғана түсіндіріп айтып кеткенімдей, бүгінгі біздің ток-шоуымыздың негізгі тақырыбы мына өскелең біздің қазақ қыздарымызды, қазақ аруларымыздың бойындағы бір жат дүниелер, жалпы олардың тәрбиесіндегі бір қисын дүниелер туралы сөз өрбітпекпіз. Жалпы енді ең алдымен бұл тақырыбымызды ашып алу үшін баршаңызға да ортақ сұрақ, сауал қойғым келеді. Жалпы сіздердің ойларыңызша, сіздердің білулеріңізше, сіздердің оқығандарыңызша қазақ қыздары, қазақ арулары жалпы қандай болу керек? Ассалаумағалейкум, айналып қалаға, сізден өзіңізден бастасақ дейміз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته енді мынау бүгінгі тақырып байқап отырсақ бұл бүкіл әлемде өзектілігін жоймай қазіргі таңда кез келген жиында тақырыпқа айналып отқан мәселелер ғой. Сондықтан бұл қыз балдардың тәлім тәрбиесі мәселесі дінімізде ерекше орын алады. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ұл баланың, қыз баланың тәлім тәрбиесіне жалпы қазақтың ата дәстүріне қарасаңыз да ерекше қамтылған. Неге? Өйткені қыз балаға 40 үйден тыйым деген нәрсе бар қазақта. Енді сол 40 үйден тыйым деген дүниенің барлығын қарап отырсаңыз да, сол жерде көрсетілген мәселелердің барлығы діндегі көрсетілген мәселелер. Дінімізде негізгі әмірлер Алланың әмірі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сүннетінде келген дүниелердің барлығы қамтылған. Неге? Өйткені қыз бала дүниеге келген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам баланы 7 жасқа дейін намазға тәрбиелеу керектігін айтады. Бұл жерде бір болашағы иман болатын адам емес, адамгершілік қасиеттерін бойына сіңіре білетін сенімді азамат, ертең болашағына бейжай қарамайтын, әке шешесіне адалдық қызмет ететін, өзінен кейінгі келетін ұрпаққа ерекше мираспен дұрыс амалдар мирас жолымен қалдыра білетіндей дәрежеге жете білу, яғни тұлға болып қалыптасу, болмысын жетілдіру мәселесі бар. Сондықтан бұл жерде бала дүниеге келген кезде әкенің ең үлкен балаға жасайтын жақсылығы оның баласына берген тәлім тәрбиесі дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Сондықтан тәрбие мәселесінен бастау алады бұл мәселенің барлығы. Дүниеге келген кезде бала, білесіздер ғой, Құранда Алла тағала айтады, мынау жалпы біздің қазақ қоғамында да кездесіп жатады қазіргі таңда кейбір жастарымыз тіпті отау құрып келіншек атанып ұл сүйіп отырған кейбір аналарымыз да бар, екінші баланы немесе үшінші баладан кейін шектеу қойып жатады өздеріне. Бұл дұрыс емес. Неге? Өйткені бұл қазіргі таңда сол Алланың берген сансыз нығметтеріне өзінің еркімен шексіз шектеулер қоюдың нәтижесінде қоғамға беріп отқан зардаптар бар. Оны кейбіреулеріміз түсінсе, кейбіреулеріміз түсінбей жатамыз. Сондықтан баланың тәлім тәрбиесі дүниеге көзін ашып келген кезде әке шеше оның азан шақырып ат қойып шілдеханасын жасап шашын алып садақасын беріп ақиқа құрбандығын шалып жататындығының барлығы бұл сол Ибраһим пайғамбардан бастау алған, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оны бекітіп керемет қып түсіндіріп жетілдіріп кеткен дүниелер. Сол тәлім тәрбиеден келгенде 40 тиімді қарап отырсаңыздар, қыз баланың тәлім тәрбиесінде өзінің ұятты болған мүшелерін жауып жүруі, үлкендердің алдында бейберекет сөйлемеуі, әдепсіз сөйлемеуі, ұрлық қарлыққа араласпауы, тіпті таса жерлерде, яғни елдің көзінше
шалғайып жатуы, немесе отыруы, аяғын созып отыруы деген секілді мәселелердің барлығы осы 40 тиімде қарастырылған. Неге? Өйткені қыз баланың нәзіктігі, оның болашақ ана екендігі, тіпті өзіміз қатарлы жастардың бірігі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сұрайды. Мен мына жалғанда бірінші жақсылықты кімге жасауым керек деп сұрайды. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям анаңа деп айтады. Екінші кімге дегенде тағы да анаңа деп айтады. Үшінші кімге дегенде тағы да анаңа дейді. Одан кейін кімге дегенде одан кейін әкеңе деп айтады. Сондықтан бұл жерде ислам қоғамында, ислам дінінде, жалпы әлемде адамзаттың ортаға қойған осы Алла Тағаланың бізге жіберген дінінде ананың орны мүлдем бөлек. Ананың орнын ешкім толтыра алмайды. Бірақ осындай асыл қасиетке, асыл ұғымға, ана деген атаққа лайықты болатындай дәрежеде осы атақты бойында көтеріп жүретіндей ата-бабаларының атына кір келтірмейтіндей дәрежеде аналарымыз қалай тәрбиеленіп келе жатыр, болашақ аналарымыз. Қыз балаларымыздың тәлім тәрбиесі қалай болып жатыр. Қоғамда бұл себебін іздесек өте көп, бірақ мектеп жастарында мынау қазір бүлдіршін жастарымыз көп. Әлі мектепті бітірмей жатып, кәмелет жасына толмай жатып, түрлі-түрлі келеңсіз жағдайларға тап болып жатады. Оның себебіне қарап отырсақ та, сол ұл қыздарымыздың тәлім тәрбиесінде кеткен кемшіліктерімізден кейде жас балдарымыздың қулығымен, айлакерлігімен соған сеніп қалған қыздарымыз өзінің пәктігінен айырылып жатады. Ал бұл бір мағынада қарап отырсаңыз, тек қыз баланың пәктігінен айырылуы ғана емес, ол үлкен күнә жасап отыр. Құранда Алла Тағала уәлә тақрабу зина деп айтады. Әне зина жасамаңдар деп тұрған жоқ, зинаға жақындамаңдар деп отыр. Демек Алланың рұқсат етпеген некесіз қарым қатынастарға қандай да бір себеп беретін амалдардың барлығынан аулақ болған дұрыс болады. Өйткені Алла Тағала бірінші жасамаңдар деп отырған жоқ, насихатты жақындамаңдардан бастап отыр. Демек зинаға апаратын кез келген іс әрекеттердің барлығынан аулақ болған дұрыс болады. Енді бұл жерде ата-ана сол қызымызды тәрбиелеп жатқан кезде қызға ұятты, ар намысты, ұят болады, ала жібін аттама, үлкендердің алдын кесіп өтуге болмайды, үлкендердің атын атауға болмайды деген сияқты тәртіптер болды қазақ қоғамында, керемет болды. Бірақ қазіргі таңда жаһандану дәуірінде біз өзімізді демократиялық мемлекет дедік, біз өзімізді түрлі-түрлі ұлттармен, ұлыстармен араласып жатқан мемлекет ретінде басшыларымыз керемет бір үрдіс бастағанда, бірақ арқасынан қолдау табатын немесе оны дұрыстап өзінің бойына сіңіре білетін жастарымызда сауаттылық мәселесі, діни сауаттылық мәселесі, рухани ағартушылық деген мәселелердің барлығы кемшін болып тұр. Соның зардаптарынан қазіргі таңда жастарымыз жаңағыдай келеңсіз жағдайларға тап болып жатады. Енді ол осындай жағдайға тап болған екен қыздарымыз не істейміз? Енді көшеге атып тастамаймыз ғой қыздарымызды. Оның да бір шығар жолы бар. Өйткені дінімізде бұның ерекше жолдары бар, үкімдері бар. Мынау қыздардың арасында жасанды жолмен түсік жасау деген мәселе бар. Бұл әйелдердің өзі жақсы біледі. Неге? Өйткені дінімізде қыз балдарымыз балағат жасына толған екен қыз балдардың өзіне тән күндері бар. Сол күндер келген кезде, белгі болған кезде қыз бала кәмелет жасқа толған болып саналады. Содан кейін Алла Тағала жаңағыдай заңсыз некелердің арасында болып жатқан дүниеден оның жатырына пайда болған, құрсаққа пайда болған шарананы дінімізде оның жолдарын бекітіп қойған. Егер де 40 күннің ішінде болатын болса, 40 күннің ішінде бір тамшы қан болып жатады. Сондықтан ол жерде түсік жасауға рұқсат етіп жатады. Неге? Өйткені бұл жаңағы қыздарымызды тығырықтан шығарудың жолдары деп есептейміз. Екіншіден 120-шы күнге дейін, 4 айға дейінгі аралықта бұл ғұламаларымыз арасында өте көп тартысқа түскен. Бұл жерде медицина ғылымының саласы ортаға кіреді. Оның физиологиялық дамуы қалай кетіп жатыр, қыз баланың жетілуі қалай болып жатыр, соның барлығы талқыға түседі. Бірақ 121-ші күннен кейін Алла Тағала бұл адам баласының жаратылысына беріп қойған дүние, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, сол 4 айдан кейін 121-ші күні Алла Тағала періште жіберіп адам баласының бойына жанды үрлейді дейді. Сондықтан қазір көріп отырмыз теледидар беттерінде өте келеңсіз жағдайлар бар. Дәретханаларға дүниеге келген, жаңа ғана келген балаларды тастап кету, немесе жаңағы көшенің бойына тастап кету, кейде қарап отырсаңыз иттің аузында жүреді балашаға. Сонда қарап отырсаңыз осы жасалып отырған қастандықтың барлығы қыздың әке шешесінен тығылып жасырып жасаған айыбын айта алмағандықтан Алла Тағаланың алдында, ар намыстың алдында өзінің бүкіл жасаған айыбын жасыруға тырысады. Мұның зардабы болашақ қоғамға беріп отырған, мемлекетке беріп отырған зардабы. Алла Тағала осындай бір перзентті бергеннен кейін, жанына оның кеудесіне жанды үрлегеннен кейін Құранда Алла Тағала айтады, жазықсыз адамды, бір адамды өлтіру бүкіл адамзатты өлтіргенмен тең болады дейді. Сондықтан кеудесіне жан біткен баланы
жанын кыйып, өлтүрүп, түсүк жасатууга динибизде шарыягатта орун жок. Баракелде. Рахмет, өтө орунда айтылган эңгеме. Расминде де соңгу кездери кандай ғаламтор желілерінде көптеген мәліметтер көбейіп кетті. Дегенмен де әрине қадірменді көрермендер, біздер баршасына топырақ шашудан аулақпыз. Иншалла нәзік жанды, ибалығы мойнына сіңген қазағымыздың қыздары, арулары бар. Дегенмен де араларында сол қоғамға өзінің кесірін тигізіп жүргенде бір жамандыққа бой бұратын қыздарымызда бізде қазіргі таңда көрінуде. Сондықтан да бүгінгі тақырыбымыз сол мәселеден қалай арылуға болады, жалпы қазақ қыздарымызды қалайша дұрыс жолға салуға болады. Мінекей осы төңіректе әңгіме өрбітудеміз. Енді құрметті Нұрбике ханым, сізге келесі сұрақты қойғым келіп отыр. Жалпы психолог маман ретінде осындай бір қазақ қыздары, жалпы аруларымыздың психологиясы төңірегінде айта кетсеңіз, бұндай жамандыққа бой алдырту, мысалы ер адаммен салыстырғанда олар тез жүре ме, әлде кейінірек жүре ме? Жалпы бұндай жаман әрекетке қыздар, қыз балалар несімен барады? Мысалы оның ішінде шылым шегуіміз бар, жаңағы шайтан суымыздан дәм татуымыз бар, жаңағы түнгі клубтарда ашық-шашық жүруіміз бар. Соның барлығы осы қыздардың психологиясына қалай өзін әсерін тигізеді, сол төңіректе айта кетсеңіз. Енді қыз бала тәрбиесі деп отыр қой, қазақ қыз қандай болу керек? Мысалға бізде қыз бала болашақ ана болғандықтан қыз жаңағы елдің гүлі дейміз, жаңағы қыз бала жаңағы үйге жырғылған бояу дейді. Осындай неше түрлі жаңағы мақал мәтелге айналып келгенде қыз бала қандай болу керек? Ол өзінің әдет ғұрпын білетін, жаңағы сол әдет ғұрыптың ішінде үлкен психология жатыр. Мысалға қыз балаға ұят болады деген бір ауыз сөзден қыз бала сескеніп, бұрында да осылай тәрбиелеген ғой ата әжеміз, әке шешеміз. Сондай жағдайда бала тәрбиеленсе, қыз бала ол артық нәрсеге бармас еді. Қыз баланың жаңа ортасына, өзінің отбасынан басталған тәрбие мықты болса, кірген қоғамға, жаңа қоғам ғой қазір бәрін білдіріп отқан, мысалы қыз баланың сол қоғамда ол жаман әдетке бұрылып кетпес еді. Сондай жағдайда енді қыз бала нәзік те әдемі де болсын, оған сұқтанат та әр әдемілікке, бірақ жаңағы әдет ғұрпынан жаңа аттамаса қыз бала, сонда ғана біздің қыздарымыз жаман жолға түспес еді деп ойлаймын. Енді жаңа қызға 40 үйден тыйым деп отыр ғой, бірақ 21-ші ғасырда ойлаймын мен соншама тыйым салынғандан қыз балаға жаңа тәрбиесінің түп нұсқасы жақсы болса, ол сондай жерге кірісіп жаңағы жаман болмас еді деген ойдамын. Қазір жан жақты болуға қыз бала құқылы негізінде. Дегенменде бұл жерде қаткенменде тәрбие мәселесіне жаңағы тоқталуға болады. Бәрекелді. Жалпы жаңа ғана ортада айтылған әңгімеде соңғы жылдары мына қыз балалардың, аруларымыздың ерте жастан ана атанып жатқан бір мәселелер кеңінен таралуда, жалпы қоғамда көптеп орын алуда. Сондықтан осы мәселені де қозғай кетсек деген бір ойымыз бар. Сондықтан да сөз кезегін келесі Хулиор ханым сізге қойғым келіп отыр. Жалпы статистикаға жүгіне кетсек, осы ағымдағы жылы жалпы жас аралықтары бойынша қанша бала дүниеге келді, жалпы қанша жастағы қыз балалар ана атанып жатыр деген тұрғыда? Мен қазір бірінші қонағымыздың сөзін өрбітсем деймін. Жалпы әйел адам қандай болу керек? Әйел адам бұл деген әдеміліктің, сұлулықтың, инабаттылықтың символы болу керек. Әдемілік деген мен сыртқы түрі туралы айтып тұрған жоқпын, ол ішкі әдемілік. Қазіргі таңда енді жалпы облысымыз бойынша 17 мың қыз бала, жасөспірім қыз бала тіркелген. Оның ішінде 7% әлеуметтік осал топтан, 2660 қыз бала Д есепте тұр, яғни түрлі аурулармен. Жасөспірім қыз балалардың денсаулығы туралы мәселе Қазақстан Республикасының денсаулық туралы кодексінде белгіленген. Енді жалпы 2016 жылдың осы үш айында 16 жасқа толмаған 5 жүкті қыз бала тіркеліп отыр. Оның екеуі жасанды түсік жасаса, үшеуі баланы босану, яғни сәбиіне дүниеге әкелу шешімін қабылдап отыр. Енді жалпы бұл ретте айта кететін не мәселе? Жалпы қыз баланы тәрбиелейтін қоғам, қыз баланы алдымен тәрбиелейтін отбасы және де білім беру ошақтарын да ұмытпау керек. Әрине медицина саласына да едәуір жүк артылады. Дегенмен медицина қызметкерлерінің, дәрігерлердің бұл реттегі көмектесетіні, яғни қыз баланың денсаулығын сақтау, алдын алу шараларын жүргізу.
ал оның сана сезімін қалыптастыратын әрине отбасы. Мысалы дерлік қыз бала жүкті болып қалдық дейік, кәмелет жасқа толған жоқ. Осы орайда қоғам сөгіп жатады. Дегенмен қазіргі таңда баршаңызға аян шығар, әртүрлі суицидтік жағдайлар туындап жатыр. Енді болып қалды екен осындай мәселе, иә, туындады екен. Бұған енді ата-анада өзінің кінәсі бар ғой, ата-ананың. Сондықтан да түсіністікпен қарап, сөкпей бір мәселені оң шешіп, қызбаламен ортақтасып шешіп, керісінше мына жасөспірім жаста қыз балалар психологиясы осал келеді. Сондықтан әлі де дұрыс шешім қабылдауға олардың әрекеті жоқ. Бұлар ата-анаға жүгінеді, бұлар мектепке жүгінеді, ұстазға жүгінеді. Не ғұрлым осы орта сапалы болса, сол ғұрлым біздің қыз балаларымыздың тәрбиесі сапалы болады. Бәрекелді, көп рахмет. Мінекей өздеріңіз естігендеріңіздей ағымдағы жылы 5 жағдай тіркелген. Әрине ол да өкінішті. Дегенмен де алдағы уақытта бұндай мәліметтер біздің өңірімізде орын алмайды деген себептен, сондықтан осынау мәселені жалпы қалай жоюға болады, қалай шешуге болады, жастарымыздың ойын білейік. Сұңғат, сенің ойыңша мысалы ер азамат ретінде қазіргі біздің қазақ аруларымыз өзінің қасындағы мысалға замандастарын туралы бір ой пікіріңмен бөлісе кетсең. Қазір таңда енді жаңағы өзіміздің жаңағы қонақтар да айтып отыр, қырық үйден не тыйым деп айтады. Мысалы ол отбасынан басталады деп ойлаймын ең алдымен. Мысалы әке шеше осы таңда қалай не істеу керек, не инабатты сыпайы болу үшін осы әке шешеден басталады, мысалы үйден басталады. Айтқанда бір шағынған ол не ғой, республика дейді ғой отбасын айтқанда. Мысалы сол отбасыда не біздің республикамыз құрылады, мысалы айтатын болсақ. Сол қазір таңда сол бізде ата аналарымыз көбісі қазір кейбіреулер жұмысқа беріліп кеткен карьера деп не істейді да, бірақ қазір таңда осы ата аналардың осы карьерамен не істегенімен балалардың тәрбиесі де қалып қойып жатыр. Мысалы өзім үлкендер осы әжелердің осы аталарының қолына өскен үлкен жастар осы біледі, уже тәрбиелік жөнінен біледі, осы сыпайы үлкенге құрмет, кішіге ізет деген мысалы айтатын болсақ. Қазір таңда өзімде мысалы көргенде де мысалы қазір таңда бір жас қыздар мысалы темекі шегіп тұрады, өзімде мысалы жат көрінеді өзіме. Мысалы соларды қазір таңда тәрбиеге де байланысты деп ойлаймын, отбасын шекпеу керек, не істемеу керек деп мысалы сол жалпы мен айтатын. Бәрекелді, рахмет. Жұпар ханым, мысалға өзіңіздің құрбыларыңыз туралы жалпы енді біздің білуімізше Оралдың белсендісіз, Орал альянстар студентісіз, белсендісіз, жалпы бірінші курс студентісіз. Жалпы енді өзіңізді мысалы үлгі тұта отырып жалпы бір қазіргі қоғамдағы өздеріңіздің замандастарыңыз туралы жалпы естіп жатсыз ғой енді мәліметтерді, осы тұрғыда не айта аласыз жалпы өзіңіз, бұл мәселемен қалай күресу болады жалпы? Сұрасыздар ма? Ең алдымен мен айтқым келеді, барлығы айтып отыр, ол ең алдымен ата-ана отбасыдан басталады, одан кейін мектеп, одан кейін ол өзінің қоғамы, жоғарғы оқу орны. Иә, әрине қазіргі қоғамда біздің тәуелсіз мемлекетімізде отырып бізде ешбір жерде бізге қате жолға түсіп айтпайды. Ата ана баланы ойлайды, мектепте бізге де жақсы тәрбие береді. Қазір енді мен алғашқы бірінші курсымды аяқтағалы отырмын, Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде оқып жатырғанда бұндағы бүкіл тәрбиені де жақсы беріп жатыр. Енді соның барлығын бір ойға жинақтай келіп айтқым келеді, егер қыздың санасында оның өзінің ойында болмаса, онда оған қанша жерден дұрыс жүр, қанша жерден оны шектеп жүрсе де, егер қыздың ойы далада болса, оны шектеу мүмкін емес. Бірақ та қыз өзінің қыз екенін біліп, өзін доғарып, қызға қырық үйден тыйым деп айтады жалпы, бірақ сол бір қырық тыйымның барлығын оның үйде бірінен бастап соңғы қырқына дейін ешкім оқып беріп отырмайды. Бұл бұны бізге деген Үміт гимназиясында оқығанда бізге қыздарды жинап барлық мұғалімдер, яғни тәрбиесі жөніндегі мамандар бізге барлығын біріншісінен бастап ең соңғы қырқына дейін барлығын оқып шыққанда ғана біздер түсіндік нағыз не нәрсе екенін, қызға қырық үйден тыйым деген. Сол себепті енді қыз бала болып ол өзінің алғарай тек қана ол өзін емес, ол өзінің үйіндегі ата анасын, сонда оның әкесін, оның аға інілерін, солардың нар намысын, олардың дәрежесін ойлап әрбір іске өзінің
барлық нәрсеге ойланып бару керек деп ойлаймын. Бәрекелді, көп көп рахмет. Тікелей эфирде көрермендеріміз хабарласып, өз сұрақтарымен бөліскілері келіп отыр. Ендеше кезек берейік, әрмен қарай әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Саламатсыз ба, айта беріңіз, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Мен сұрағым былай еді, қазір мысалы мына батыс Қазақстан облысында әсіресе қыз тәрбиесінде ата-ананың маңызы зор деп айтады ғой, бірақ тәрбиеде қазір қыз балаларда ондай тәрбие бар деп айта алмаймын. Себебі қазір көп семьяларда қыз балалар өзінің ата-анасын шамадан шектесе сыртқа шығармайды қазір, да, қыз балаларды. Сол себепті олар неге милицияға хабар беріп өзінің ата-анасын 30 күндік қамауға алған күндерде болды. Не себептің батыс Қазақстан облысында қыздардың тәрбиесі осыншалықты нашар екенін түсінбедік. Сол сұраққа жауап беріңізші. Бір жас болса да жауап берсін сол сұраққа. Бәрекелді, көп маңызды сұрақ бұл. Бәрекелді, көп-көп рахмет сұрағыңызға. Әрине енді келеңсіз жағдайлар орын алып жатыр. Осы тұрғыда енді кім қандай өзінің ортаға ойын салуы жалпы. Енді өздеріңіз естіп отқандарыңыздай, ата-анамыз да қыз баласына жаман болмасын деп тәрбие береді. Білім ошақтары да сол мақсатта түрлі-түрлі жаңағыдай өздерінің тәрбиелерін беріп, жұмыстарын орындап жатыр. Сонда жаман адам қайдан шығады деген сұрақ осы жерден туындайды. Әлімхан мырза, мысалы өз төңірегіңізде неге біздің батыс Қазақстан облысының қыздарының тәрбиесі осындай тым нашар деп көрерменіміз өзінің ойын бөлісіп жатыр жалпы? Осы төңіректе келісесіздер ме жалпы? Мына жаңа апамыздың айтып отқан сөзімен келісемін, өйткені мен жаңа қарындастарымның да сөзін тыңдап отырмын. Бұл жерде бір екі айта кететін мәселе бар. Мынау тек бәріміз ата-ананы кінәлаудан аулақпыз біріншіден, екіншіден оған құқығымыз жоқ. Алла тағала бізге ондай бір құқық берген жоқ ата-ананы кінәлауға байланысты. Бұл барлық жерлерде біздер өте көп басып айтамыз, өйткені мынау отырған жастардың барлығы қазір біріншіден кәмелет жасына толған. Кәмелет жасына толған азамат Алланың алдында өзінің санасымен, өзінің ақылымен Алланың алдында борышын толықтай атқаруға міндетті болып табылады. Қажет болса оны үйрену керек. Ата-ана сол үйреніп жатқан ғылымды толыққанды жетілуіне үлес қосу керек болады. Сондықтан енді мына бір жерде бір мәселе мені көбірек ойландыратын мәселе. Бізде көп жағдайда байқасаңыз, Құрандағы уәла тақрабу зина деген кезде зинаға жақындамаңдар деген сөзден гөрі, Алланың осы бір насихатынан гөрі жасап қоюға немесе жасауға бір ықтимал беріп, жасағаннан кейін шығарып алуға әрекеттеніп жатқан жағдайлар өте көп кездеседі, байқасаңыз. Мынау жасанды жолмен түсік жасау деген сөз, демек сізді осындай жағдайға тап болсаңыз шығатын жол бар деген секілді бір ұғым береді жастарға. Ал біздер мұндай жағдайға тап болмау үшін мұның алдын алу керек болып жатыр. Мына жаңа қарындасым айтып кетіп отқаны, мынау ата-анаға енді кінәрат тағу бір бөлек, бірақ қарап отырсаңыз Алла тағала риск берді адал. Ол бидай болсын, егіннің кез келген түрін араңыз. Бірақ бидай шығу негізіне қарап отырсаңыз адал болғанмен, бірақ одан тыйым салынған Алланың шарап деген дүниесі бар, харам болған. Ішімдік жасалады. Түсінесіз бе? Ата-ана да бір нәрсені өзін меңзегенде баласына бір жақсы нәрсе бергісі келетін шығар. Кез келген ата-ананың бойында, ойында жақсы бір тәлім тәрбие бар, өзінше бергісі келеді. Бірақ нәтижеде ортаға басқа бала шығып жатыр. Демек ата-ана өзінің кемшілігін өзінен іздеу керек. Мен толыққанды тәлім тәрбиені бере алмай жатырмын ба? Немесе түрлі-түрлі қоғамда қазір қарап отырсаңыз, шетелде де оқып келе жатыр. Дипломнан кемшін болып жатқан жастар жоқ. Қолдарында қос-қос диплом бар. Бірақ ортада отырғанда әдепсіз сөйлейді. Өзінің орнымен сөйлеуді білмейді. Немесе дастархан басында отырғанда дастархан басының әдептерін білмейді. Үлкенге құрмет деген нәрсені білмейді. Тәкаппарлық бар бойында. Демек бұл жерде қарап отырсаң, жаңа қырық үйден тыйым деген нәрсе ол мына заманға келмейді деген мағынаға келмейді. Ол дұрыс емес. Келеді. Неге? Ол 40 пунктты толыққанды үйден жаттап, оны бойына сіңіріп шығу деген дүние жоқ. Ол өмір қалыптаса келе, өсе келе үйренетін дүние. Ол бір моментте болады. Ол немесе мектеп бітіргенге дейін бұл үйренеді деген мағына емес. Бұл өмір бойы үйренетін нәрсе. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам мынау мұсылман еместермен, мүшіріктермен соғысқа, жорыққа шыққан кезде сол жорықтан жеңіспен қайтады. Ең алғашқы жорығымыз мұсылмандар. Сол жорықтан жеңіспен қайтып келе жатқан кезде мұсылмандарға ескертіп айтады. Сендер кіші жорықтан үлкен жорыққа қайтып бара жатсыңдар дейді. Ол өздерінің нәпсілерімен күрес дейді. Ана жан дүниені тәрбиелеу деген сөз. Адамдармен арадағы мәмілені ретке келтіру, ата-анамен арадағы мәмілені ретке келтіру, қоғаммен арадағы мәмілені ретке келтіру,
осы жерде бүкіл ауыртпашылықты жастардың өзінің санасын салып қоя салуға болмайды. Бұл жерде бағыт-бағдарды беретін азаматтар бар. Мына жаңа айтылып отырған ата-анадан басталады үйде. Одан кейін орта мектепке барады, одан кейін жоғары оқу орнына барады, қоғамдық орын бар, жұмыс орындары бар. Өйткені байқап отырсаңыздар, қазір мына Кавказ халықтарында көшеде егер өзінің ұлтынан бір қыз басқа ұлт өкілімен тұратын болса, қыздың жазасын береді. Бұл қарап отырсаңыз, варварлық система немесе сырттан көргенде тұрпайы жабайы көрінеді деп айтқанымен, бір мағынада ұлт өзінің ұлттығын сақтап қалуға талпынып отыр. Аз ғана ұлт ассимиляцияға ұшырап кетпеу үшін өзінің ұлттығын ар-намысын сақтауға тырысып жатыр. Демек, көшеде қазақтың қыздарына қол көтеру емес, сол қоғамдағы қызды өзінің қарындасым деп білетіндей жастар тәрбиелену керек. Оның ар-намысын сақтайтындай. Оны көргеннен кейін қыздарымыз да өзінің орнын біліп, инабатты, ибалы болудың жолын іздеу керек болады. Әкесінің, анасының алдында отырып, сол анасының әрбір айтқан сөзінің құлағымен дұрыстап тыңдау керек. Ден қойып тыңдау керек. Өйткені дінімізде шариғатта имам Насафи деген атақты ғалым бар. Осы кісінің жалпы перзенттің әкесінің, анасының алдындағы борышын 100 мәселемен санайды. Мына біз жаңа айтып отырмыз ғой, қазақта 40 міндет бар деп. Қызға қойылған талап 40. Бұл мәселе өзінің жеке-жеке талданған. Енді бұл жерде жоғары оқу орындарына барамыз. Мысалы, біздер де бұл сатыдан өттік. Абайдың қарапайым 45 қара сөзін айтайын сіздерге. Бұл орта мектепті бітіргенше түсінбей кеттік. Неге? Өйткені Абай араб тілін білді, Абай дінді білді, Абай мәдениетті білді, Абай философияны білді. Демек, біз мектепті бітіргенге дейін жас баланың санасына Абайдың қара сөзін сіңіре алмайсыз. Біз діндерді оғанда тәжірибе керек, оғанда өмір сүру. Дінді оқи келе біз Абайдың не де айтқысы келгендігін, қара сөзінде айтылған сөздердің арасында араби терминдерді қолданған кезде бұл жерде меңзеп отырған мағына не екендігін кейін келе түсіндік. Демек, біз қоғамда қазақтың бетке ұстар зиялы қауымдарының еңбектерін де қазіргі жастар кейбір жерлерде түсінбейді деп есептеймін. Өйткені Абайды, шәкәрімді түсіну үшін сіз де Абай секілді 2 жыл болсын, 3 жыл болсын медресе оқыңыз, діни сауатыңызды көтеріңіз. Сауаттылық деген өте маңызды. Өйткені ислам діні, дін дегенде қазіргі қайда қарап отырсаңыз, қоғамда мынандай бір түсінік бар. Тек қолына құманын ұстап мешітке барып 5 уақыт намазын оқиды. Жоқ, олай емес. Ислам дін деген сөз өзі басында айтып тұр, мағынасы бейбітшілік, бейбіт ғұмыр кешу, тату-тәтті өмір сүруге шақырады. Таза өмір сүру. Таза өмір сүру. Енді қыздардың тәрбиесінде де осы тазалық деген нәрсе өте маңызды. Оның жанының тазалығы, оның тәнінің тазалығы бірінші орында тұрады. Өйткені ислам діні дінді қабылдаған кезде намаз оқығыңыз келсе, намазға дейін бірінші тазалықты үйретеді сізге. Судың түр-түрін үйретеді. Судың өзін 8 топқа бөліп, 8 дәріс қып үйретеді. Дәрет алуға жарамды сулардың түр-түрін үйретеді сізге. Жарай ма, жарамай ма? Ас жасауға бола ма, болмай ма? Дәреттен кейін қайтып дәрет алуға бола ма, болмай ма? Суға түскен суыңызбен қайтып дәрет ала аласыз ба, ала алмайсыз ба деген секілді қарап отырсаңыз, ислам кез келген мәселеге өте терең қараған. Қазіргі таңда біз осы мәселені тәрбиелік мағынада да қыздарымызға, ұлдарымызға дұрыстап жеткізе білуіміз керек. Бәрекелді, көп рахмет. Енді Гауһар ханым, сізге сұрақ қойсам деймін. Жалпы өзіңіз өнер жолында мына қазақ қыздарының бойында патриоттық сезімді ұялатуда жұмыс атқарып келе жатқаныңызды білеміз. Жалпы енді сіздің ойыңызша қазақ қыздары қандай болу керек? Осыны айтылған төңірек мәселе бойынша өзіңізді қорытынды сөзіңізді айта кетсеңіз. Сәлеметсіздер ма? Біріншіден, әрине, ағым, сізбен қосыламын. Қазағымыздың қыздары өте тәкаппар болып кеткен қазіргі таңда. Енді жаңағы көп мәселе талқыланып жатыр. Мен барлық мәселеге қосыламын, әрине. Қазіргі таңда қыздар аздап, әрине, тәрбие жағын ұмытып кеткен деп ойлаймын. Сондықтан мен ойымша, қыз бала ол болашақ ана болғаннан кейін ол өзінің алға қойған жаңағы жанұялық, жанұя болам, ана болам деген мақсатта өмір сүру керек, жалпы сол бойда тәрбиелену керек. Тәрбиелену керек, иә. Және де сол осыған дейінгі алған ата-анасының дұрыс тәрбиесін өзінің болашаққа деген алға қойып отқан мақсаты, мысалы, әрине әр қыз бала өзінің болашағын армандайды. Және де ол деген ана болғысы келеді. Сондықтан мен ойлаймын, оған берілген дұрыс тәрбие болашақта өзінің балаларына, қыз ұл қыздарына дұрыс тәрбие берілу керек деп ойлаймын.
Бәрекелді, көп-көп рахмет. Кереметте жақсы сөздер айтылып жатыр, ойлар ортаға тасталып отыр. Дегенмен енді баршаңызға да белгілі, жаңа айтып кеттік қой, қыздарымыздың темекіге, жаңағы шайтан суға, жаңағыдай су ішіп дәмін татуы, мысалы түнгі клубтарда ашық-шашық киінуі, бұның барлығы болашақ анаға, оның денсаулығына қандай да бір әсерін қайткенмен тигізеді. Мысалы осы тұрғыда медицина жағынан Флюр ханым, өзіңіз айта кетсеңіз, жалпы не болуы мүмкін? Қазір қарап отырған біздің жас өскелең ұрпақ қыздарымыз мысалға мәлімет ретінде білуі қажет деп есептейміз, сондықтан да өзіңіз осы тұрғыда айта кетсеңіз. Мысалы дедік, мен де анамын, менің артымнан да қыз өсіп келе жатыр, ұл өсіп келе жатыр. Оларды қалай тәрбиелеу керек? Ең алдымен мен өз бойым түзеуім керек. Олар маған қарап бой түзейді, өседі, өнеді. Яғни ұяда не көрсе ұшқанда соны іледі демекші. Енді жаңа тағы да жасөспірімдік жас туралы айтатын болсақ, мысалы фертильді жас бұл медицинада 15 пен 49 жас аралығы саналады. Осы кезде ұрпақ өрбіту жасы. Дегенмен ағза дайын болса да адам сана сезімі дайын болмайды, иә? Енді осы ретте енді жасанды түсік дейміз тағы да. Жасанды түсік жасаған қыздар бұл немен өкінішті? Неге келіп кірем? Ең алдымен бедеулік. Екіншіден оның сана сезімі әсер етеді. Психологиялық тұрғыдан құлдырауы мүмкін. Үшіншіден суицидтік жағдайлар кездеседі. Төртіншіден жалпы қоғамға әсер етеді. Сондықтан енді мен ойламаймын, жас ана, мысалы 15-16 жастағы ана, ол баласының ертең баласына деген жауаптылығы жоғары болады деп. Өйткені қазіргі таңда мысалы бала травматизмі, жарақаттануы деген көп мәселе кездесіп жатырмыз. Жақында мысалы тіркелген бір жағдай, ауылда 10 айлық бала сағат 11 түнгі үстіне сорпа төгіп алған. Мысалы 10 айлық бала 35% денесі күйік шалған. Яғни бұл ата-ананың жауапсыздығы. Енді ата-ананың мен жасын білмеймін, дегенмен жас ата-аналардың осындай жауаптылықта бола ма екен? Ол өсе келе ол баланы бір қоғамның саналы ұрпағы ретінде өсіре ала ма екен? Жарақаттану ең алдымен медицина болғандықтан осы балалардың жарақаттану мәселесі бізді толғатады. Дегенмен оның барлығына қайткенменде ата-ана жауапты болады деуге болады. Жалпы енді осы тұрғыда айта кетсек, осы тұрғыда мысалға қыз балаларымыздың қай жастан бастап ана болу дұрыс? Енді қазір біздің қазақ қоғамын айта кетейін, енді медициналық тұрғыдан қазір қазақ қоғамында 13 пен 19 жас аралығы ерте жүкті болу жастары болып саналады екен. Бірақ дінімізде жаңа айтылғандай толыққанды 15 жасқа толған қыз негізі жаңа айтылған күндерді көрген қыз кәмелет жасына толды әзір деп есептеймін. Бірақ жаңа қарындасым айтқандай бұл сана сезім деген тағы қосылады жанына. Неге оның сауаттылығы? Өйткені көп жағдайда қазір қоғамда қыздарымыз байқамай осындай қателіктерге барып соңында жалғыз басымен қалып жастарымыз, ұлдарымыз әке болуға әлі дайын емес санасы. Ол бала шағын ұрпағын жалпы қалыптастырып тәрбиесін беруге әлі әзір болмағандықтан осындай жағдайларға тап боламыз. Бірақ менің айтқым келіп отырғаны мынау жаңағы аборт мәселесі өте қиын дүние. Неге? Өйткені әлі шаңырақ көтермей жатып адал жолмен. Алланың берген адал жолмен шаңырақ көтермей жатып адам өлтіруге себеп болып отыр қыздарымыз, ұлдарымыз. Және ол адам өлтіру болай тұрсын, жаңағы аятты айттым ғой, бір адамды өлтіру бүкіл адамзатты өлтіргенмен тең пара-пар күнәға ие болады. Сондықтан бір емес екі қылмыс жасап отыр адам бір іс әрекетімен қоғамға беріп отыр. Сондықтан бұл жаңа айтылып отырғандай физикалық тұрғыдан да, психологиялық тұрғыдан да қоғамға беретін зардаптар өте көп. Біз тек осы жерлерге көбірек терең ойлануымыз керек. Неге бұндай жағдайларға себеп болып жатырмыз? Сондықтан да қазақта сөз бар ғой, қызым үйде қылығы түзде дейді. Осы сана сезім қазақта өте керемет болып еді. Бірақ біз осыдан бара бара жоғалып бара жатырмыз. Осы мәселені кері қайтару керек деп есептеймін біз. Бәрекелді, көп рахмет. Қадірменді көрермендер, мінекей өздеріңіз естігендеріңіздей ортаға түрлі ойлар салдық. Оның барлығы біздің өскелең ару қазақ қыздарымыздың келешекте, болашақта дұрыс жолға түсуіне, жалпы адал өмір сүруіне септігін тигізеді деген ойдамыз. Сондай ақ баршаңызға да белгілі, қазағымыздың ақиық ақындары, сазгерлері де осына өздерінің өнер арқылы, қылқаламдар арқылы жастарымызды, қазақ қыздарымыздың бойына бір тәрбие беруді де ұғындырып өзінің қызметтерін атқарып келеді. Олай болса, қадірменді көрермендер, сіздердің рұқсаттарыңызбен біз кезекті әсем әнге бергіміз келіп тұр. Алдарыңызда Ғарифолла Құрманғалиев атындағы Батыс Қазақстан облыстық филармонияның әртісі Гаухар Жанғалиева қазақ қыздар әнімен. Ендеше қабыл алыңыздар.
қазақ қызын намысын сыңғырлаған сезімде Айша бебі домалақ аналардың көзінде Баян сұлу құржыбек еңліктердің сөзінде Намысымды ерлігім қорғаса кен көзілмей Мәншігімен әлеям жаудым етін қайтарған Ләзәтімен сәбирам гүлім еді жайқалған Фариза мен Марфуғам елдің сөзін айталған Қазақ қызы ешкімнен кем түспеген майталман Әпәм жестаңдай ақ баяны даламның Қыздарым бар осындай кім қазаққа таңармын Батыр боп арсатуға хақым жоқ Аналардың кешегі аңсатуға хақым жоқ Қабырғасын халқымның қаусатуға хақым жоқ Қазақ қызы жаңылма сеннен артық жақын жоқ Әдебиетте айман мен шолпан қызай жүректің Күй ойнаса дейін апам қолым жеткен жүректің Бүгін мақпал апамдай сақынаға гүлектің Қазақ қызы сендерге ең тәтті сәттілектің Бәрекелді, көп-көп рахмет. Мінекей, қадірменді көрермендер, осындай мағынасы тереңде жатқан әсем әнмен бүгінгі ток-шоуымызды тәмәмдаймыз. Соңғы айтар сөзіміз, баршаңызда Қыз Жібек, Баян Сұлусында аналарымыздың ұрпақтарсыздар. Сіздер болашақ ана, қазақ халқының ұрпағын жалғастырушысыздар. Сондықтан да бойларыңыздан қазақи инабаттылықпен, қазақ қыздарына тән адалдықпен, пәктікті естен шығармаңыздар. Сонда ғана біздің келешегіміз жарқын болмақ ағайын. Сіздермен бірге болған біз болмасақ кім болмақ ток-шоуы жәнде мен Ершат Жаскеленұлы келесі аптада жүздескенше.